Ekran kontrol mü istedik? Ekran kontrol. Так, экран көрініп тұрса, бірінші есепті уже біз есепті сабақта уже шығарып қойған едік. Естеріңізде болса, жауабы қателеспесем. Жауабы қателеспесем 44-8 шыққан еді. Иә? Yeah? Yeah. Бұл есепті уже шығарып қойғанбыз. Сонда да мына жерде енді YouTube-да кейіннен көретіндер бар, біздің сабағымызға қатыспағандар бар. Сол үшін мына жерге сіз жазып көрсете салайық. Бірінші есепте қалай болған еді? Калий хлоридін сулы ерітіндісін электролиз дегенде 22.4 грамм сілті алынған еді. Алынған болса, анодта бөлінген хлордың көлемі қалыпты жағдайда қаншаға тең? Калий хлориді оның сулы ерітіндісі дегендіктен оған су қосамыз. H2O. Және енді мына жерде тұздың құрамындағы металл белсенді металл болғандықтан катодта всегда бізде сутек газы бөлінеді. Анодта мына жерде қышыл қалда хлор болғандықтан анодта хлор бөлінеді. Ал ерітіндіде бізде калий гидроксиді түзіледі екен. Теңестіру үшін біз айтқанбыз, өте оңай жолы 222 деп жатталамыз. То есть катод пен анодтан басқа барлығының алдына 2 қойсаңыздар болғаны, сонымен сразу реакциямыз теңеседі. Бізге есептің шартында айтқан 224 грамм сілті алынған болса, демек мынаның үстіне 224 масса болғандықтан мынаның астына MR-ін есептейміз. Калий гидроксидінің MR-і ровно бізде 112 шыққан тұғын. Олай болса, анодта бөлінген хлордың көлемі. Мынаның қалыпты жағдай көлемі қанша дейді? 2 литр астына, демек қалыпты жағдай болса 22.4. Пропорция сонда 22.4-ті 224-ге көбейтіп 112-ге бөлсеңіз шығады екен 44.8. Ол бізде міне Е нұсқасында тұр. Есеп түсінікті ғой, да? Иә. Yeah. Мхм. Так, келесі. Келесі бізде 4-ші, 2-ші деп алюминий хлорид ерітіндісінің электролизінің жиынтық теңдеуіндегі барлық коэффициенттер қосындысы дейді. Алюминий хлорид оның формуласын жаңа жазған едік. Алюминий хлор 3. Оның ерітіндісі десе, значит, оған су қосады. H2O. Енді бұл жерде металымыз ортадағы металдар қатарында тұр. То есть алюминий біріншісі бізде литийден магнийге дейінгі болған элементтердің арасы. Ол кезде катодта всегда не бөлінетін еді? Катодта сутек бөлінеді. Ал бұл жерде енді алюминий. Демек бұл жерде либо металл, либо сутек деп айтқанбыз. Сонда бұл жерде сутек газы бөлінеді. Ал ерітінде алюминийдің гидроксиді, алюминийдің гидроксиді және анодта, мына жерде қышыл қалда хлор болғандықтан анодта хлор газы түзіледі. Реакцияны теңестіру қажет. Теңестіру үшін мына жерге 2 қойсақ, алюминий саны 2 болды, алюминий гидроксидінің алдына 2 қойсақ, хлор санын аяқта 6 болды, хлордың алдына 3 қойсақ, сонымен енді сутек газын есептейміз. Мына жақта сутек санын 2-ні 3-ке көбейтсең 6. Мына жақта да теңесу үшін, то есть оттек санын аяқта енді 6 болды ғой. Демек мынаның алдына 6 қойсам, сутек саны сонда мына жақта 12 болды, мына жақта да 12 болу үшін мына жақтың алдына 3 қояды екен, сонда реакция теңеседі. Енді бізге не деді? Электролизінің жиынтық теңдеуіндегі барлық коэффициенттер қосыңыз. То есть барлығын қосқан кезде қанша шығады? 2-ге 6 қоссаң 8, 8-ге 3 қоссаң 11, 11-ге 2 қоссаң 13, 13-ке 3 қоссақ 16. Ол бізде міне С нұсқасы болады екен. Есеп түсінікті ғой? Иә. Так, келесі. Үшінші есебіміз. Натрий хлоридінің сулы ерітіндісін электролиз дегенде 200 грамм сілті алынған болса, анодта бөлінген хлордың қалыпты жағдайдағы мөлшері дейді. Так, натрий хлориді. Бірінші кезекте натрий хлоридін жазып аламыз. Сулы ерітіндісі деді. Демек оған су қосады екен. Су қосатын болсақ, как всегда, бұл жерде енді натрий белсенді металл болғандықтан катодта сутек газы, ерітіндіде натрийдің гидроксиді,
Натрий OH. Неде? Анодта хлор газы бөлінеді. Хлор 2. Реакцияны теңестіру үшін катодты пен анодтан басқа барлығын алына 2. 222. Сонымен реакция теңеседі. Реакция теңескенден кейін бізге не натрий хлоридінің сол ерітіндісін электролиз дегенде 200 грамм сырт алынды. Демек натрий оксидінің бізде массасы бар. Ол бізде 200 грамм. Астына MR-ын есептейміз. Натрий гидроксидінің MR-ы 40, коэффициент саны 2 болғандықтан 42 өтсек 80 шығады екен. Сылт алынған болса анодта бөлінген хлордың қалыптасқан көлемі. То есть мынаның зат мөлшерін сұрап жатыр. X моль астына 1 моль. Демек 1-ді 200-ге көбейтіп 80-ге бөледі екенбіз. 200-ді бөлсек 80-ге шығады 2.5. 2.5 ол бізде міне А нұсқасында тұр. Түсінді ма? Иә. Все. Түсінді болса, келесі есебіміз 4-ші есеп. Массасы 444 грамм кальций хлориді балқымасын электролиз дегенде анод қалыпты жағдайда көлемі 76-да 2 литр газ бөлінген. Осы реакцияның өнімінің шығымын есептеңіз дейді. То есть біз шығымға байланысты уже есепті өтіп қойғанбыз. Сол шығым тақырыбын тағы да бір қайталай саламыз. Кальций хлоридінің балқымасы дейді. Демек балқымасы десе өте оңай. Кальций хлор. Балқыма десе осы нәрсені не істейтін салатын едік? Тең ортадан тең ортасын екіге бөле саласыз. То есть кальций және хлорға деп бөліп кете салады. Нәтижеде катодта кальцийдің өзі ал анодта хлор түзіледі екен. Болды. Реакцияны даже теңестірудің қажеті жоқ. Реакция өзі итак тең. Сізге не дейді? Массасы 444 грамм кальций хлорид. Демек мынаның массасы 444 грамм. Ал MR-і хлор 35 деп ес. 2 өлсең 71 қосасығын оған кальций 40. Ровно 111. То есть 4 есе аз мынадан. Балқымасын электролиз дегенде анодта көлемі қалыпты жағдайда 76-да 2. То есть мынаны айтып жатыр. Осы өнімнің шығымы. Значит, мына жерге әзірге мына 76-да 2 литрді мына жерге жазбаймын. Ол екінші жолға қалдырылады. Мына жерге әзірге X литр деп қалыпты жағдайда астына 22-де 4 деймін. Енді ол 4 есе көп болғандықтан 111-ді 4-ке көбейткен кезде 444 шықты. Ал 22-де 4-ті 4-ке көбейтсем қанша шығады сонда? Ол менде есенді мына нәрсені жаттап алыңдар. Көп есепте келеді. 22-ді 4 2-ге өтсеңдер 44-те 8. 3-ке өтсеңдер 67.2. 4-ке өтсеңдер 89-да 6. 5-ке өтсеңдер 112. Болды. Осы нәрсе көп келеді. Именно органикада и газдармен жұмыс істеген кезде көп келеді. Демек, қазір 22-ді 4-ті 4-ке өтсек шығады екен 89-да 6. 9-да 89-да 6. Енді бұл есептің шартында берілген саннан үлкен. Сол себепті бұл үлкен сан болғандықтан бұны 100% деп 100% деп 76-да 2 қанша? 76.2 ол бізде X процент. Бұл мынаны есептей салсаңдар шығады сонда. 76.2 көбейтеді екеміз 100-ге бөлеміз 89-да 6-ға. 85 ровно. 85%. Ол бізде міне Б нұсқасы болады екен. Есеп түсінді ма? Иә. Yeah. Келесі 5-ші есеп. Массасы 80.58 грамм натрий хлоридінің судағы ерітіндісін электролиз дегенде анод бөлінген газды калий гидроксидін калий бромиді ерітіндісінен өткізді түзілген бромның мөлшері. Яғни екі реакция теңдеуін жазады екенбіз бұл жерде. Натрий хлоридінің судағы ерітіндісі дейді. Демек, натрий хлориді. Натрий хлоридінің судағы ерітіндісі, яғни су қосылған H2O тең. Катодты сутек. Ерітіндіде натрий гидроксиді. Ал неде? Анодта хлор газы бөлінеді. Хлор 2. Теңестіру үшін 222
2 десек болды. Сонымен рекса теңеседі екен. Ал натрий хлоридің бізде есептің шартында массасы бар мына 58.5. Осыны алып кеп мына жерге жазам. 58.5 грамм. Ал астына натрий хлоридінің малярлы массасы ол 58.5 и так, бірақ алдында коэффициент саны 2 болғандықтан 58-де 5-тен істеп көбейтем 2-ге. Шығады екен ровно 117. Яғни 2 есе аз. Üstündeki san, bunadan 2 esi az. Sudağı yetinsi elektrolizde, anotta bölüngen gaz deydi. Yendi anotta mende kanday gaz bölündü? Xlor. Anotta mende mene xlor gaz bölündü. Yendi osu xlor gazın ne isteyim? Kali bromidi yetinsinden ötkizdi deydi. Tois bölüngen mene xlordu yendi ne isteyimin? Bölüngen xlordu kosamın eseptin şartında aytılgan mene kali bromide ertintisine ötkizdi. Tos kosulgan kali bromide. Kali bromide. Al, endi galogendердин касиетин эске түсүрөйк. Галогендердин касиети кандай? Эң жогору күчтү тотуктуруш ал бизде фтор эди. Фтордан кийинки экинчи орунда хлор, хлордан кийин бром, бромдон кийин йод и астат. Эң соңгусу. Мына эстейт жогордон төмөн карай. Олардын активдилик катары кемейди. Ал төмөндөн жогору карай олардын активдилик катары артады. Яны элемент канчалыкка жогоруда орнолсо, ал өзүнөн төмөн турган элементти бош күндө ыстап чыгара алат. Энди карандар, мына хлор менен бромдун орнолушу ретин карандар. Хлор жогоруда орношкон фторго жакындау, ал бром хлордун астында тур. Астында. Демек не істей алат? Хлор бромду бош күндө ыстап чыгара алат. То есть орнун баса алат мынанын. Sonra neticede tüsüledi ki kali hloridi yani boz küyünde brom tüsüledi. Brom 2 deyip alasınlar bitti. Reaksiyonu teñestiru kajet. Kali bromidin altına 2 koyasın. Kali 2 bolup ketti. Kali hloridin altına 2 koyasın. Hlor 2, hlor mına yaqta da 2. Demek reaksiya osumen teñesti. Endi bizge ne surağan kali bromidi arqalı ötkizildi. Tüzülgen bromnın mölşeri, to есть mına bromnın zat mölşerin surap jatır. X mol. Вот сүлген бромның затын мөлшері. Алдында коэффициент саны 1 болғандықтан астына 1 моль дей саламын. Енді қараймын, есепте менде 2 реакция теңдеуін жазуға тура келді. Мына бірінші реакция, мына екінші реакция. Бірінші және екінші реакция теңдеуін байланыстырып тұрған қосылыс менде ол не болып саналады? Хлор болып саналады. Хлордың алдында коэффициент сандарына назар аударыңдар. Мынаның алдында да 1, то есть ешқандай сан жоқ десе, біз оны 1 деп қарастыратын едік. Мынаның алдында да 1. Демек, бұдан шығатын қорытынды ізделінген затты массасы белгілі зат арқылы тікелей тауып кетуге болады. Олай болса, пропорциям қалай болады? X тең коэффициент мына жерде тұрған 1 көбейту 58.5 58.5 бөлу 117. 117. То есть мынанын 2 эсеси, бирдин тең жартысы канча деген сөз? 0.5. Кайсы вариант экен? Ыс. 0.5 ал бизде ыс нускасы болады экен. Эсеп түшүндү ма? Осылай. Так, келеси. 6-чы эсеп. Натрий бромиді балқымасының электролиз кезінде анодта 8 грамм бром бөлінді, катод бөлінген металдың массасын есептейді дейді. Олай болса, натрий бромиді балқымасы десе, не істей салам? Жай ғана 2 ортадан бөле салам. Сонда катодта натрий бөлінген екен, анодта бром бөлінген. Бром енді ол газ, сол себепті индексіне 2 жазылады. Теңестіру үшін натрий бромидінің алдына 2 қоямын. Натрий саны 2 болды, натрийдің алдына 2 қоямын. Болды, сонымен реакция теңесті. Натрий бромиді балқымасының электролиз кезінде анодта 8 грамм бром бөлінді. То есть мынаның массасын айтып жатыр, ол 8 грамм дейді. Ал периодтық кестеде 8-дің бромның атомдық массасы ровно 80. Бірақ индексінде 2 тұр, 80-ді 2-ге көбейтсем 160. 2 есе. Сонда 160 тең жартысы 80 и солға қарай бір вергул жылжыған. Дәл осы нәрсені натрийде де орындаймыз. Катодта бөлінген металдың массасы дейді. Мынаның массасы X грамм. Натрийдің периодтық кестеде атомдық массасы 23. 2-ге көтерсем 46.
Buna aslında 46 deyim. Енді қарандар, жаңағы әдіс 160-тың тең жартысы 80, 1, солға қарай жасан. 46-ның тең жартысы 23. И 1, солға қарай жасан, ол 2.3 болады. 2.3. Тағы да ас нұсқасы. Ас нұсқасы. Түсінді ме? Болды. Дәл осылай қарапайым оңай ғана бір жолмен шыға салады екен. Келесі, мынаны уже шығарып қойған едік есепте. Серіңде болса, 7-ші есепті. Самандар шығарды сабақта. Б-ның нұсқасы шыққан ол кезде. Та құрамда 10% мыс 2 сульфаты бар. То есть біз бірінші кезекте не істеген едік? 512 грамм ол общий масса, 100%. Соның ішінде деді, 10% ғана мыс 2 сульфат деді. Сонда жерге x грамм деп, 10%-ы қанша дейміз? Сонда ол шығады екен. 10%-ы 51.2 шығады екен. 51.2 грамм. Енді, енді несеміз, мыс 2 сульфаты ерітінісін электролиз, то есть ерітінісі дегендіктен купрум SO4 плюс су H2O түзіледі. Мына жерде мыс әлсіз металл болғандықтан катодта мыстың өзі бөлінеді. Ерітіндіде күкірт қышқылы түзіледі. H2SO4. Ал неде? Анодта оттек газы бөлінеді. Реакцияны теңестіру қажет. Қай жерге қанша қоямыз? Судың алдына 2 қойсақ. Су тек саны 4 болады. Мыс сульфатының қоямын. SO4 2 болады. Мынаға 2 қоямын. Мыс 2 болады. Мына жерге қоямын. Сонда 8, 9, 10. 8, 9, 10 болды міне. Реакция енді теңесті. 51-де 2. Ол бізде мыс сульфаты бар деп айтқан міне. То есть мына мыс сульфатының массасы. Осы жерге 51.2 грамды жазып алып, астына MR-ны есептеймін. Мыс сульфатының малярлы массасы. 320. Қанша еді? 320 шыққан еді. Осылай жаза саламыз. Катодта және анодта бөлінген заттардың массасы. То есть мынаған X1 деп мынаған 1 есепте саламыз. Масса болғандықтан 64, 128 болатын еді. 128. И оттектікі мынаға X2 дейміз деген. Оттек 16, 2 есе 30. Астына 32. Сонда X1, X2 деп бөлек-бөлек есептейміз. 128-ді көбейтеміз 51-де 2-ге, бөлеміз 320-ға. 20-да 48 шығады. Сонда ол бізде міне біріншісін таптық. 20-да 48. Екіншісі 32 көбейту 51-де 2 бөлу 320. Ол 5-те 12 шығады. Жота, нақты 2 есе шығып қалды. Дұрыс келмей қалды ғой. 5-те 12. Қайтын есепті көріп, 32 көбейту 51-де 2 бөлу 320. 5-те 12. Сіздерде қанша шықты? Так, сіздерде де 5-те 12 шыққан ба? Екеге ол 10-да 48, 10-да 24 шығады. Сонда сәйкес келетін өзі тек қана бұнақ нұсқасы. Может, мына жерде компьютерде теріп жазып жатқан кезде, может быть, мына жерде қателік кетіп қалған болуы мүмкін. Оны дұрыс айтуға болады. 5-те 12 грамм дейді қаламыз. Түсінікті ма? Так, түсінікті болса. Келесі есебіміз. 8-ші есеп. Натрий өте белсенді металл. Оны таза күйінде тек электролиз әдісімен ғана алуға болады. Таза натрий алу үшін 585 кг натрий хлориді балқымасын электролизге ұшыратты. Практикалық шығымы 90% болса, алынған өнімнің массасы қаншаға тең дейді.
Так, натрий хлориді балық маса екен. Да. Натрий хлориді балық маса катодта натрий плюс анодта хлор. Хлор. Найха 2, найха 2 болды. Уже жаттап алған шығарсыңдар реакцияларды. Натрий өте белсенді металл, ол таза, так осындай, таза натрий халы алу үшін 585 килограмм натрий хлориді балық маса. Түсінен масасы бар бізде 585. Астына 117 мр. Астына натрий 23 плюс хлор 35-те 5. Шығады екен 58-де 5. Көбейту оны 2-ге 117. Болады екен. Директор сұрады, практикалық 90% болса алынған өнімнің массасы. Қайсы жайлы айтып жатыр? Натрий ма әлде хлор? Килограммда тұр. Натрийдікі. Натрий. Натрий жайлы айтып жатыр. Сол себепті маған X килограмм деп. Осы массасын есептейміз. Натрий 26. Пропорция. 46. 280. Ровно шығады екен 230. Асыққан адам мына жерде сыны белгілеп кетеді. Оны 100% 230-ымыз ол бізде 100% болса. 100% болса. X деп 90%-ын да бар. Оны қанша деймін. Сіздерде сет нашар болып жатыр ма деймін? Шығып жүр жатыр. Қайта-қайта шығып тұр осы. Так, 230 207 бөлінген 100 шығады екен ровно 207. 207. Бізде ең ұзақ болады екен. 207. Есеп түсінді ма? Иә. Так, келесі. 9-шы есебіміз. Күміс нитратының судағы ерітілісі электролизі кезінде анодта 1.4 грамм литр газ қалыпты жағдайда бөлінді. Катодта бөлінген өнімнің массасын есептеді. Так, күміс нитрат. Сабақта да шығардық. Енді мынау кейін YouTube-та кейіннен көретін сабаққа қатыспаған адамдар болады ғой. Солар үшін де мына жерге жазып кете салайық. Құрым мынау 3. Судағы ерітіндісі деп жатыр. Сол себепті оған су қосамыз. H2O. Нәтижеде енді мына жерде белсенді емес, то есть әлсіз металл болғандықтан катодта осы металдың өзі ерітіндіде осы қышқыл қалдығынан түзілетін қышқыл, то есть H2O. HNO3 және анодта оттек. Оттек. Қайсы теңестіру үшін мұнда 4 қойсақ, в общем, мына жерге де 4 қойсақ, азот 4-ке болды, найха 4 қойсам, сутек 4-ке болды, значит, мына жерге 2 болды. Оттек найхта 12, 13, 14. 12, 13, 14 болды, сонымен реакция теңеседі екен. Суда ерітінді электролиз кезінде анодта 1-де 4 литр газ қалыпты жағдайда бөлінді. То есть мынау 1.4 литр қалыпты жағдайда дегендіктен астына 22.4 болады. Катодта бөлінген бөлімнің массасы. Катодта сізде күміс бөлінді. Осының массасын есептеп деп жатыр. Күмістің массасы 432. 432. 432-ні көбейтемін 1.4-ке, бөлемін 22.4-ке. Алкен 27. 27 шығады. Ол менде Д нұсқасы болады екен. Түсінді ма? Болды. Так, одан кейінгі есеп 10-шы сұрақ. Ол дайын теория. Алюминотермиялық әдіс арқылы алынатын реакциялар дейді, да? То есть реакция нәтижесінде алюминийді қосу арқылы белсенділігі алюминийден төменірек болған элементтерді алу мақсатында қолданылады. То есть мына жерде алюминий қосылып жатыр, мына жақта да алюминий қосылып жатыр, и мына жерде алюминий қосылып жатыр. Нәтижеде алынып жатқан металдар міне. Мына жерде марганец алынған, мына жерде темір алынған, мына жерде хром. Сонда жауаптар осы Д, Е және жиын нұсқалары болады екен. Есеп түсінді ғой, да? Просто жаттап аласыңдар, түсініп аласыңдар. Алдағы уақытта металлургия деген тақырып бар.
сол тақырыпты өткен кезде көбірек тереңірек қарастырамыз бұл сұрақты. Так, келесі. 11-ші сұрақ. Натрий бромиді сулы ерітіндісін электролиз дегенде анодта 8 грамм бром бөлінді. Катодта бөлінген газдың көлемін есептейді. Натрий бромиді микроакция теңдеуі нәтижесінде натрий бромиді. Ол, ой, сул ерітіндісі деген екен. Біз оған су қосамыз. Плюс H2O. Нәтижеде анодта бром, катодта натрий емес, катодта сутек түзіледі. Ерітіндінің гидроксиді натрий ол. Натрий гидроксиді плюс бром. Нақты бром түзіледі болды. Бром 2 дей саламыз бітті. 222. Я 222 ана хит номер болды. Осындай. 222 деп қоя саламыз. Натрий бромид сулы ерітіндісі электролизінде. Анодта 8 грамм бром бөлінді. То есть мына жаққа 8 грамм дейсіз. Бром массасы 80. 160. 160. Катодта бөлінген газдың көлемі сұрап жатыр. X литр. 22.4. То есть 160 тең жартысы и 1 вергул солға қарай жазылған. 22.4 тең жартысы 1/12. 1/12. 1 вергул солға қарай жазылса, онда қанша болады ол? 1/12 болады. 1/12. 1/12 бізде А нұсқасында тұр екен. Есеп осылай. Түсінікті ғой, да? Иә. Yeah. Молодцы. Келесі. 12-ші есеп. Калит тоқымасында 510 кг алюминий оксиді электролизденгенде катодтың анодтағы шығымы 80% құрайды. Анодтағы өнімнің көлемі. То есть криолит деген бір алюминийдің маңызды қосылысы, вот соның ішінде 510 кг алюминий оксиді бар деп айтылып жатыр. Ойлап қалмаңдар, мына жерде криолит десе уже не жазамыз, ол қалай болады деген оның ешқандай қиындығы жоқ. Жай ғана алюминий оксиді деп жазамыз. Алюминий 2, О, 3. Балқымасы деп байқасаңыздар, балқымасы дегендіктен тең орты. Жай ғана алюминийге катодта алюминий, катодта алюминий, анодта. Так, 10 минут оқытып береміз. Так, плюс мынаға 32 саламыз болды. Реакцияны теңестіру үшін мында 2 қойсақ, алюминий алдына 4, оттектің алдына 4 қоямыз, оттектің алдына 3 қоямыз. 510. Астына емері 204. 102, алдында 2 тұрғандықтан 102-ні келсек, 204. Ол жерден катод пен анодтағы шығымы 80% құрайтын болса, анодтағы өнімнің көлемі. Мынаның үстіне X, астына 22 тұрды, үш көлсек, 67.2. Сонда 67.2 көбейтілген 510 бөлу 204. 168. Енді бізге жаңа не деді? Катод пен анодтағы заттардың қосылысы 80% құрайды. То есть 40% катодқа тиесілі, 40% анодқа тиесілі деп біз болжам жасаймыз дағын. Мынаны 100% деп 80% таппайсыз. 80% табамыз. 40% табамыз. 20% ма? Қалай 20%? Жаңа айттық қой. Катод пен анодтың жалпы қосындысы, мына екеуінің общий қосындысы 80% құрайды. Оның 40% мынаған тиесілі, 40% мынаған тиесілі. Түсіндіңдер ма? Екеуінің қосындысы деп тұр. 40-ы наяққа тиесілі, 40-ы наяққа тиесілі. Енді сізден тек қана анодты сұрағандықтан 40% қанша деп табамыз. Сонда 40 көбейту 168 бөлу 100-ге. Шығарған 67.2. 67-ден 2. Мені Б нұсқасына тұрсын. Есеп түсінікті ғой, да? Иә. Так, келесі 13-ші есеп. Ай. Сонда неге 80% деп жазбады? Екеуінің қосындысы шығымы катод пен анодтың қосындысы дегендіктен ол солай жазылады. Так, келесі. Анодтың шығымы сұралған.
Натрий гидроксиді балқымасының электролиз кезінде катодта натрий, анодта оттек бөлінді. Электролиз теңдеуін жазып, 1600 грамм сілті электролизік түзілетін газдың мөлшері дейді. Натрий гидроксидінің балқымасы, натрий гидроксидінің балқымасы деп тұр. Вот онысының реакциясы кішкене басқаша жүреді. Натрий гидроксиді, натрий OH. Балқымасы деді, яғни оған ешқандай су қоспайсың, осының өзі. Демек ол қалай болады? Реакция нәтижесінде натрий катодта натрий катодта сутек. Ерітіндіде натрий оксиді десек, анодта оттек десек. О, екі. Енді осыны реакцияны теңестіруіміз қажет. Мына жерге 4 қойсақ, натрий 4-те болды, натрий оксидінің алдына 2 қойсақ, оттек сан 4-те болды, оттек нақты 4-те, сутек 4-те болу үшін сутектің алдына 2 қоям. Болды, сонымен реакция теңеседі. Осылай жүреді екен. Анодта оттек бөлінді. Анодымыз мынау. Кезінде катодта натрий дейді. Нәрсе есептің шартында кішкене қателік кеткен болуы мүмкін. Электролиз кезінде катодта натрий, анодта оттек, электролиз теңдеуін жазып, 1600 грамм сілті электролиз түзілген газдың мөлшері дейді. Мына жерде есептің шартында мынау натрий деген қате кеткен болуы мүмкін. Катодта сутек газы бөлінеді. Бізге не деді? 1600 грамм сілті. Мына жерде 1600 грамм. Грамм болғандықтан астына натрий гидроксидінің эмері 40. 160. Электролиз кезінде түзілген газдың мөлшері дейді. Түзілген газ. Астына и. Аха. Мынанікін x деп көрейік. Мынанікі x мөл. То есть x 1 болсын. Мынанікі 2 болсын. Сонда мынаның зат мөлшері астына 2 дейміз. Мынанікі не? Жайғана 1 дей саламыз. X 1 табайық. Сонда 2-ні. Көбейтеміз 1600-ге, бөлеміз 160. Бөлеміз 20. Сонда 10. Бұл шығады 20 ашпай ма? Жоқ па? 20 деген жауапта жоқ екен. Екіншісін есеп. 1 көбейтілген 1600, 160-ға. Шығады екен ол кезде 10. 10. Значит, тек қана 10 шығады. 10. Мой болады екен. Жауабы бізде мұны джейн ұсқасында тұр. Түсінді ма? Есе болса, егер анодты деген берілген болса, онда бір он деген мой болуы мүмкін еді. Рәсетінде осылай. Так, келесі соңғы есебіміз алюминий оксиді. Теңге бойынша 30% қоспасы бар, 2 кг бокситті электролизде катодта түзілетін металдың массасы. Төсінің реакция теңге уже дайын сізде. Мынаның бөлек астына алып құрамында дейді 30% қоспасы бар. Демек 30% қоспа болса, оның қаншасы таза деген сөз? 70. 70 таза деген сөз. Демек 2 килограммды 100% деп алып, 100% деп алып, соның 30% қоспа болса, значит, бізге соның тек қана 70% ғана керек. 70%. Да. 70 көбейту 2 бөлу 100. Сәлкен ровно 1.4. 1.4. 1.4-ті 1.4-ті алюминий оксидін үстіне жазамыз. 1.4 килограмм. Астына алюминий оксидінің массасы, алюминий оксидінің массасы 48, 20. 24 болу ма? 27, 23, 24 қосылған 48. 102. Астарова 100.
2. Katotta süzgün metal masası. Bunun masası kançalara teyin edilir. 27 kürsün 24. Proporsa 24 kubitu 1.14 bölgen 102. Şartken 0.74 kilogram. Evet. 0'da 74 kilogram. Bu zemini A nuskasında tur eken. Esep sundu mu? Ya. Osay? Şarjı ekildiniz. Kanda kimde sorak bar? Eğer tekserip bolğan bolsañızlar, jana eserimizdi bir jerim durustap jürek. Qay eserip jana tolışpay qalğan. Katotta natri, anotta oттек bölindi degen. Natri sen mınanın aykuu bolsa jazıp tursaşı. Oqtı bolatında. Natri grafiti. OH. Алқымасы десе, катодта натрий. Тұрай. Натрий болсын. Ағай, қаз өшіп қалай ма? 1 минут 24 секундымыз бар. Негізгі нені біттік қой? Егер сұрақтар болса, айта беріңдер. Анодта оттектер. O2 плюс сутек полюмын бір нәрсеге жазылып келіп қой. Сурсекше, ашек о десек. Ағай, бұнда да 10 шығат, мен дәл осылай жаздым. Ерітінді. Осылай жаздыңыз. Бұнда возможно осылай болуы да мүмкін, айтсаңыз. Осылай болды. 10 шықты. Аха, ол кезде 10 шығат мені. Сонда реакцияны теңестіру үшін қалай жасаймыз? Мына жерге 4 қойсақ, натрий 4 болсын. Мына жерге 4 қойсақ, натрийді алдық. Оттегіміз 4 болды. Судың алдына 2, сутегіміз 4 болды. Мені осылай болады екен. Түсіндің ба? Так, сұрақтарыңыз бар ма? Бәрі түсінікті болса. Так, жақсы, қатысқандарыңызға көп-көп рахмет. Аман сау болыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, бейміл ал, ұрыс чатта жазып қоя берсеңіздер болады.